жүре жүре мен өмірге қанықтым. Өмір сырын жаңа біліп жаңылттым. Қыз батапты күндерімді ұзатып енді міне әке боп тағалыптым. Мен әкемнің тәрбиесін көрмедім. Ал анамның айтқанына көнбедім. Тіпті сонау оқушылық кезде де тізгінімді ешбір жанға бермедім. Өмірімде бір елген емеспін. Менмендігі менен өткен жоқ ешкім. Боламын деп жалын жүрек, от кеуде бола алмай, туыс кеуде боп өстім. Сен өмірге басқа жолмен бас қадам. Әкең жүрген соқпақтардан қаш балам. Ұғып ал да, сақ болып өс, айтайын, өмір жолын әкең былай бастаған. Мен әкемнің тәрбиесін көрмедім. Ал анамның айтқанына көнбедім. Оған кінәлі соғыс. Иә, баланы жетім, ананы бас иесіз қалдырған тажал да сол соғыс. Әкелерін көргені бар, көрмегені бар. Сол кездегі балалар өздерінің әкелері сияқты ер жүрек қайсар болғысы келетін, зарығатын, аңсайтын, сағынатын, тіпті еліктейтін. Келмеске кеткен әкелердің мектебін сол кездің балалары ауылдың ақсақалдарынан, ауылдың қарттарынан, сол кемеңгерлерден алды. Ал қазірше сол ақсақалдардың өзі де сағынышқа айналып ұзап барады. Естен кетпес естеліктерге айналып барады. Тоқтап отам, атан келеді артыңда, бұр мойныңды қалжыраған қартуға. Сенің сәби сәттеріңнің мысқалын айырбаста бала алмай жүр алтынға. Тоқтап отам, атаң келеді артыңда. Мен қарапайым қарттарды сүйем. Не деген керемет, не біледі осы жұрт, не біледі. Бабалардың балалары қариялар сиреп бара жатқандай көрінеді. Сақалыңнан айналдым қарт бабалар, не айтасың ұрпағыңа артта қалар. Уа тірі шежірелер қалдырыңдар, қанекей нелерің бар салтқа жарар. Қанекей нелерің бар, аталарым ұранғып болашаққа апарамын. Сенімдеріңді ақтаймын да сендердің мұрагерің атанамын. Осылай деп қарттардан қалап келем. Өнеге өсиетін санап көрем, санап көрем, тоймаймын, сұранамын, себебі мен де бір күн жауап берем. Әй! Өйде! Тау өзені асау ғой, тасып жатыр. Ақ көбігін аспанға шашып жатыр. Ар жағаға отарын өткіз алмай бала шопан айғайға басып жатыр. Тарт демеді, ар қарай өт демеді, беттемеді, көксерке беттемеді. Қойлар қайтсын шопанның ашу кегін, тасқа барып соғылды шек дегені. Қуып шығып серкені қойдан бөліп, сырық сапты қамшымен сойдау келіп, бірін-бірі паналап ағысады көксеркенің тағдырын қойлар көріп. Хейт! Шап! Дүбін жазбай дүретіп бірікті де, қойлар тұрды қалтырап бірікті де. Сорлы серке тұзаққа ілікті ме, өлдім деді сақалын сілікті де. Қой маңырап, шопанның сыбағаны, қырға жетті серкенің жылағаны, қалғып мүлгіп, мау жұрап қырды отырған атып шықты, қарт шопан шыдамады. Хейт! Қап
Бәлім осы сені ма? Жетіп келді желдіртіп күреңімен, ашу буы атып тұр реңінен, сақалдан ап серкені сабап жатқан. Шопанның ұстай алды білегінен. Өй! Түк көрмеген дүлейдей малдырама. Жоғал бұлай! Торсықтай салбырама. Малтүгіл сен өзімде сескенесің, сен қылмаған ерлікті малғылама. Жоғал бұлай! Торсықтай салбырама. Ах, қане. Ой! Шешініп суға түскен қартты көріп, көксерке өзен көзін атты келіп. Көсемінен көз жазбай тұрған отар, маңырап, жамырап, ар жағаға тартты берік. Қазақтың мал ырысы, малы жаны, қашаннан бір-біріне танымалы. Күреңімен қырдасып бара жатқан қартқа қарап, көксерке маңырады. Рахмет! Әй, қарияларым, ай! Қарияларым, ай! Сәлем бере бара қалсаң Мұратқа, таныштық деп, алдымен айт, сұратпа. Таныштық па? Ау, тыныштық па балалар деп отырар кісі жазы шуақта. Шытынаған соғыс салған сызаттан кәрі жүрек, жалын атқан сыз атқан. Төрт баланы тыныштыққа құрбанғып, төрт келінді төрт адамға ұзатқан. Төрт келіннен алып қалды төрт бала, өзі пана, ал өзіне төрт пана. Тартың отыр түгінде бабы пайын айыр бастап төрт қараға төрт қара. Тартың бүгін бір бәйтерек мәуелі. Сексенің не? Жүзіңнен де дәмелі. Сәлеміңе бере тұғын сәбебі. Тыныштық па? Тыныштық па деп сұрайды әуелі. Суыт жүрген кәріден де жастан да тыныштық па деп сұрайды сасқанда. Көңгір күріп шатырласан айзағай тыныштық па деп қарайды аспанға. Қауіп көп қой. Қауіп көп қой бұл өмірде не түрлі қарт қалғымай. Күзетші боп деп. Сәл қалғыса төрт немере төрт жаққа. Көзден ғайып болатығын секілді. Қайран тарттар. Қайран тарттар. Қарасаздың су ұшып бұлағынан, жүретұғын құлпырып құлағынан. Қылығы да жып жұмыр мүсінде аумайтұғын киіктің лағынан. Қимылдаса шибасы секем алып, құйым болып далаға кетеді ағып. Үйірінен үзіліп, жеке қалып, жарысатын желменен жеке барып. Желіге де байланбай құлынында жел ойнатып жүретін тұлымында. Тай болды, құнан болды, бірақ әлі көрген жоқ. Жылқышының құрығында. Жылқышы қарт ерекше ардақтаған, біледі ғой, қазақ қой мал баптаған. Өзі келіп үйретіп мінер деген аман жетсе майданнан солдат балам. Дөнем болды. Дөнем болды, қалдартта балалық шақ, қартың енді дөненге бұғалық сап. Баласынан хабар жоқ қарт тұр енді бәсірені майданға шығарып сап. Жүрген жерің шөп болсын, қош жануар. Бәлекеті жоқ болсын, қош жануар. Баласын, бәсіресін біздің қарттар, бәйгесіне майданның қосқаны бар. Қаздар қайтып барады. Қаздар қайтып барады. Қаздар қайтып барады мекеніне.
Қанаты бар мақұлық кетеді де. Қаз-қаз басып қалтырап қария тұр, дәрмені жоқ таяғын көтеруге. Қарашаның қалықтап желіменен қаздар кетті, қоштасып көліменен. Қайтқан құстың қария қанатына қарайды, көзін сүртіп жеңіменен. Қаздар кетіп барады тізбектеліп, іздеп кетті көктемін іздеп келіп, қарашада қалтырап қария тұр тағы да бір сұп сұрғылт күзді көріп. Қаздар кетті, құлақта үні қалды, жазда кетті, әкетті тұнық әнді, қайтқан құстан қар үзіп қалсадағы қалтыраған қария тұрып алды. Қарашаның ұлыса желігі үлеп түсіне бер, қаңтардың желігі деп. Қисайып бара жатқан қарияны сүйей берді баласы келіні кеп. Қызылы жоқ орманда күзде мінне айтқан құстым қараймын тізбегіне бара жатар аттанып аққу жақтан ау күдірін үзгенім мен ау бара жатар аттанып бара жатар жақтан ау күдірін үзгенім мен күдірін біздің жақтан үзгенім Сексенде селкілдеген Ахметті ажал келіп ақыры батыл етті. Бұйырғаны қартыңа бұл өмірден айналасы алты кез ақыр етті. Тіршіліктен есіл қарт шеттетілген, бәрі қалды артында бет-бетінен. Балаларға балғаша тойыншық боп ер тоқымы түсіпті етпетінен. Сырма тоқым шаңменен баттасып. Сар үзенгі сарғайып тат басыпты. Қанжығасын қарақшы тұшқан тонап, көк бар қылып жан жаққа қашыпты. Тәбәрік боп балаға немереге сусар бөрік ода тұр керегеде. Қайран ақсақалдар, тәбәрік боп балаға немереге сусар бөрік ода тұр керегеде. Төңкеріліп қалыпты төс төмірі отқа күйген қожалақ бөренеде. Ауық-ауық көмей күмбірлеген домбыра тұр шектері дірілдеген. Отыратын күйшертіп Ахмет шал сырласқандай құпия бір үнменен. Шеркін, шеркін сол күй қалса ғой бұзылмайды. Ескірмейді, тозбайды, сызылмайды, күйге буаз домбыра қош шегі, қанаты мен шыбынның ызыңдайды. Қарт кетіп жер астынан баспанапты. Байлық қапты, бақ қапты, басқа қапты. Тәдәрік қып қартың бірақ арт жағына күмбірлеген күйлерін тастамапты. Шіркен сол күй қалса ғой бұзылмайды. Ескірмейді,
Toz baydı, sızılmaydı. Kaşangı kart yoldasınız degendey ağuk ağuk. Toz şeg ızındaydı. Ау болаша қарт келеді зиялы. Кеймесін ата қыран ұялы. Сен сыйласаң сәби шақтың бір сәтін атансаған ұзақ өмірін қияды. Тоқтап отам атаң келеді артыңда. Тоқтап отам Atan geliyor aklında. Hayran. Hayran bizim kartlaray. Ерліктен саймын. Біреулер мақтан білер. Жоқ, мен ерліктен саймын. Ұрпақтар жаттап жүрер. Керек етсең оқ қылып құйда мені көз алартқан жауыңды атта жібер. Ерліктен саймын. Жауда кеткен кектерім көп. Әке жолын мен әлі өткенім жоқ. Жаса әке! Мәңгіл көктемім боп. Сен үшін менің асар өткенім көп. Саған деген жылуды суытпаймын. Жылытпаймын, жауымды ұмытпаймын. Фашист, соғыс сияқты сөздессем, 40-шы жылдарға суықтаймын. Ұмытпаймын даламды қан сасыған, анамды, айғайымды жан шошыған. Аруларды ұмытпан ақтай өлген төсекке байлағанда жау шашынан. Сонау бір, сұрапылдың жетімегі оңаша өзін өзі жекіреді. Осына 30-дарда болмай сонда 10 жаста болғанына өкінеді. Мүмкін мен шаутан кісін құлатпаспын. Жөндеп те бес атарды бір атпаспын. Арманым ғой, бірақ менің келеді әкем менен қуаттастым. Мен үшін жанын жауға алдырыпты қайран әкем. Біл сүйек нар қылықты. Отаным керегіне жаратсын деп өз өліп, мен артына қалдырыпты.
жеңдік. Я. Біздер жеңдік. Біздер жеңдік қарумен, түрөнмен де. Көзімізден қан ақты түнергенде. Өзімізді запаста ұстадық біз әкемізді майданға жібергенде. Біздер жеңдік. Анамыз ақтай солды. Мамық төсек қайғыдан тақтай болды. Майдансыз біз шайнаған бір түйірнан кеудемізге қадалған оқтай болды. Бәрі есімде. Бәрі есімде. Тағы бір сәт есімде ақпандағы. Әкем отыр. Майданға аттанғалы. Бәрі есімде. Дала, егіз, ауыл, мектеп. Ұстаздар. Интернаттың қатқан наны. Бәрі есімде. Далам да, тұрағым да тек. Тек есте жоқ, күлдім бе, жыладым ба? Балалық шақ жарбиып жүретұғын өгіз жеккен соқаның құлағында. Есімде жоқ, бала бөп өсіппен. Болсам неге жылы сөз есіппен? Тек есімде, білемін, жеңіз құстың біздің жаққа. Біздің жаққа бір апта кешіккені. Қайран біздің шешелер ай. Қайран біздің шешелер ай. Қайран біздің шешелер арды ойлаған. Шілік шауып, ши орып, бау байлаған. Жігіттерден айырылып қаран қалмай, қырман басып, егін сап арбайдаған. Шалбарларын көйлегін шарт буын. Шаруаның қостарын тартты буып. Қауіп төнсе қызғанша қарыстандай, атылатын жауына жалт бұрылып. Ұйықтамайтын. Ұйықтамайтын, тек қана көз үлепін. Көзін үлсе ерімен кезігетін. Әйелдігін ұмытып күні бойы түнде ғана. Түнде ғана жатқанда сезінетін. Қайран біздің шешелер ай. Қайран біздің жеңгелер өскен ерен. Бидай орып, бау бас, дестелеген. Алақандай ақшытқа мұңын шағып, хат жазатын кешкісін кестеменен. Қарайып кешек әтпақ маңдайлары, аңзақта қаңсыйтын таңдайлары. Көздерінде тұратын күндерімнің көгергені, даламның сарғайғаны. Қайран біздің өмірдің бал қаймағы. Соғысқа, майданға аттанғанда неге жыламасын? Жылап жатыр. Жылап жатыр. Бәрісі де жылаған. Жылай жүріп шыдаған. Түнек болып көтерілген тажалға аттануда. Аттануда тірі адам. Жылап жатыр. Көбісуде еріндер. Жыламаған жалғыз ғана кебір жер. Жылап жатыр үйленбеген жігіттер. Жылап жатыр үйге енбеген келіндер. Боздақтарын аттандырған шақтарда, боргемік боп боздап еді ау қарттарда.
бир орманның бир топ өндүр шубугын тиеп алып көң батысқа тарттар ба? Ал, ал, енді сен де азаматсың деп маған арбасына отырды да кетті ғам. Енді бір сәт қарайламас бекен деп, тозаңдатқан қара жолды бет қылам. Қайрылмады. Қайрылмады, олар ұзап барады. Ән естілді, әлдейледі даланы. Көріп тұрмын. Көріп тұрмын, құйым болып ағады қара жолмен көршіміздің жанары. Талай рет хат апарып бергенді, таны еттім үйгенбеген жеңгемді. Қайсар қыздың қайсарлығын ел көрді, қайсар қыздың қылығына ел көнді. Қайран ағам қайсар қызды таңдапты. Қарсы ұшты. Ел күрсінді салмақты. Екеуінің араларын шаң жапты. Екеуінің ортасында жау жатты. Неге жыламасын? Неге жыламасын? Бәрісі де жылаған. Жылай жүріп. Жылай жүріп шыдаған. Содан бері шынымен жыламадым. Сүріндім ғой, қойшы оны, құламадым. Көзің нұрсыз дейсің сен әлде әзілің, әлде бір шынымен ақсынағаның. Рас оның. Рас оның. Несіне қынжылайын. Нұрсыз көздің көрсеңші тұнжырауын. Жанарымның жартысы ағып кеткен себебі бір-ақ рет шын жыладым. Аттан бәкем жау туын құлатуға қуат берсін. Жетсін бір мұратына. Желе жортып артынан ілестім мен мініп алып әкемнің құлатына. Ақпан еді бүріккен үскірігін. Шырылдатып бұрқасын сықырығын. Ес білгелі ең алға шылағаным кешіргейсін. Есіме түсті бүгін. Жылайын деп мен онда жыламадым. Шыдамадым. Шыдамадым, қайтейін, шыдамадым. Алпамсадай әкемнің өкіріп кеп көріп қалдым арбадан құлағаны. Болсамдағы тұңғышы шөлдегені маңдайымнан иіскеп көрмеп еді. Өкіріп кеп, аймалап жылап жатыр, тік көтеріп қойды да жерге мені. Өзі күйреп тұрғанда шаңырағым шынымен ап, мен сонда аңырадым. Өкіргенде тау тұрды күңіреніп сондағы әкем. Сондағы әкем қазіргі әруағым. Қауым келіп қаумалап алып кеткен. Қап қараңғы дүние. Жарық неткен. Көзің нұрсыз дейсің сен, сонда менің жанарымның жартысы ағып кеткен. Неге жыламасын? Бәрісі де жылаған. Жылай жүріп, жылай жүріп шыдаған. Thank you.
Сыйыр айда бөріске ертең менен баратын ек, тоғайға еркен менен. Тал басына шық тұрып күннің нұры, маң бояумен тоғайды көркем деген. Қарасаздың шыбығын жел тербеген, жел тербеген шыбықты мен тербеген. Ойласамшы сол шыбық терек болып, өзігімді бір күні өртер деген. Қарасаздың шыбығын жел тербеген, жел тербеген шыбықты сен тербеген. Сонда менің ойымда мұң бар еді, өзім келіп бір күні серіктер деген. Жақын өсіп тал шыбық бала талға, оянатын екеуі алатанда. Тағдырымды сонда мен табыстаппын, сезімі бар, сенім жоқ алақанға. Қарасаздың шыбығын сен тербеген. Сен тербеген шыбықты мен тербеген. Ойласамшы сол шыбық, өзің болып өзегімді бір күні өртер деген. Сол тоғайға барып ертең менен қарсы алдыңда терек тұр, жел тербеген. Бір тоғайда бір көзге негізек қой, неге ғана шошындың, еркем менен. Ат суара барғанда жылғаға мен ашаң жүзің ашылып бір қарап ең. Құлағыңда айсырған дір-дір етіп енді үзіліп кетердей тұрған әрең. Қимыл сайын майысып бос буының, асылып тұр арқаңда қос бұрымың. Құла бесті, құлағын түптей қалды қыз көрмеген мақылы қос құрыуын. Жаныңа да жолатпай өрікті кеп. Тарпан неме? Тулап тұр бүлік түлеп, арыстандай атылып тізгінді алдың, жігіт жүрек қыз едің, жігіт жүрек. Құлас айтан, тай салды қуатыңнан, құлай түстім алдыңа құлатыңнан, ерге қондың, жөнелдің ен далаға, артыңда тек шаң қалды шұбатылған. Құлас айтан барады оқтай ағып, алаулап шыт көлегің оқтай жанып. Әудем жерге барғанда, бұрылдыңда қол бұлғадың артыңа, тоқтай қалып. Кім болды екен жолыңды торып жүрген? Біреу келді жаныңа торы мінген. Тентектердің өзімдей бір ғой деп әйтеуір, жақсылыққа жордым мен. Құйым боп қырға тарттың екеуінде, құла кетті торының жетегінде. Құндық ұшып дәрменсіз қала бердім, қуатым жоқ еңсемді көтеруге. Айналамда дүрлікті ауыл болып, адастырдың басыңа бағын қонып. Құйым болып жылғадан басталдыңда сардалада жоғалдың, сағым болып. Қидым саған құлаттың тұяқ күшін. Қарғамаймын, демеймін ұяттысын. Сағым болып алыстап кеткеніңмен самал болып оралатын сияқтысын. Серігіңмен сен ашқан, сен асқан жұмбақ қырдан, жұмбақ қырдан жүрекке мұң қаптырған. Сағым жүрсе, телмірем сен екен деп, жет алмай орамалым бұлғап тұрған. Жет алмай. Көңілімде көгімдегі күн көрушем, барғанда маған ылғи гүл берушем. Шалт етіп жай отындай көк жиектен, қалқамай маған енді бер көрінсең. Сандал тау сайдан соққан самалым ай, ой санам құлайы деген саған ұдай. Күнге жіберді қандай жүрекенсің, сүттен ақ судан таза адалым ай.
Күн кешіп әлде қандай жүрекінсің. Сүттен ақ. Күн кешіп әлде қандай жүрекінсің. Сүттен ақ, судан таза адалмай. Сүй жаным. Сүйе бергін кім біледі? Бір күні еске аларсың түнде мені. Жалт етіп өте шыққан баяғы да жастықтың талықсыған бір күн еді. Ұялып барады өтіп бұлақ бала, бұйығы бұңғатпайды, жылап қана. Баланың маңдайынан сипалаған, дірілдеп айдан тамған шуақ қана. Тау аталар түксетіп қабақтарын ардаттадың дегендей қарақтарым. Сүйген жүрек қалады есеңгіреп, есеңгіреп білмеп біз таң атқанын. Сүйген ерін сүйгісі келе берер. Уа жастық. Уа жастық махаббат та. Көгере бер. Сүйген жоқпын. Өлгемін дер едім мен, сүйдің бе деп сұрасам менен егер. Раушан гүліне сен серік едің. Раушан арасынан көріп едің. О, менің ақ қанат құс махаббатым. Қайдасың? Қайтсем саған көрінемін. Дүние тыныш еді құлақ қырған. Талықсып тал бойына шуақтың. Табиғат сонда саған, Раушанға аямай бар жасауын лақтырған. Есіңде ме? Сол кезде байқадың ба? Дір еттің жанарымнан тайқыдың да. Сол күні Раушанның өзін емес, иісін ғана сыйладың қайтарымда. Гүлді қойшы. Гүлді қойшы атаның ырымыма. Мәңгі шаттым сол күнгі қылығыңа. Гүлейісі тұр екен жүрек құрып, танауымды тақасам бұрымыңа. Гүлді қойшы семеді гүлдегенім. Гүл сыйлап, гүл алуды білмеген. Қайдасың? Қайдасың? Мен түсімде екеу болып ертеңгісін жалғыз боп түргелем. Уа, менің ақ қанат құс махаббатым. Қайдасың? Жанға шипа, шапағатым. Сен қайда? Сол балауса түндер қайда? Махаббат, махаббат, махаббат деп аталады. Нұр жауып тұрған көктемде, гүлдері барсаң бөктерге, қоңыраулатқан аспанда, найзағай шамшы бөккенде. Ой, ардағым. Есіңе мені алғайсың. Кезіңде қадіріңді сезбес мұнау. Бекірақ қарғам маған кездестің ау. Келмеске әлде қашан аттандырған керемет күндеріммен кездестім ау, жаныма. Салдың менің төзбес құрау. Қарғамай, қалай десем айталамын. Жалғанай, қарай берсем жай табамын. Арманай, қалай десем қайтарамын, қалай келсем лаулайды қайта жалын.
Қайталағым келеді, қайталағым. Сыбырлап көңілімнің көк құрағы ақ қуышқан ағайдың көп тұнады. Солтүстікке жылағыш жетті мекен, сен жақтан бір жылағыс бет құрады. Бетін тосқым мен оған кеп тұрады. Суын басам, шіркін ай, суын басам. Жылытар ем, суыққа орындасам. Мұз болса да жүрегін ерітер ем. Сәл кешірек сен менен туылмасам. Сәл ертерек мен сенен туылмасам. Көзім қайда, көшеде мен іздеген. Сөзім қайда, жанымыз Шәмләу. Шәмләу. Хәл жайымды білсең еді. Білмеймін қайтерімді кім сенеді. 17-де өшіріп алған отым қайтерен қайта қарып жүрсе мені. Бір дертке ұшырадым бұл күнде мен. Қоштастым сауығыммен, күлкімменен. Жүрегім жерік болған жағдайы бар. Бір бәле жатыр білем бүлкіл деген. Ынтығы ұңқыл менен, қыңқыл менен. Жеткізіп айту қиын, құр тілменен. Бүгін маған 20 жас керек боп тұр, алдында қор қызының үркілмеген. Ғашық. Иә, ғашық. Ғашықпын деп білдірмедім. Белгілі білдіргенім. Жарқ етіп жайдың оты шашылғанда, жалт етіп қарауға да үлгірмедім. Достардың ортасына түсіп қалдым. Шәмілау, осы мені ұшықтарғым. Желдеріне желігіп пысықтардың мен кеше махаббатқа ішіп бардым. Бардындағы отырдым қарсы қарап, олды отыр. Түрі де жоқ, әл сұрамақ. Сұқтанған жат көздерден сасқандымда тайып тұрдым қашанға қалшыдан. Тіш жарып тіл қатпадым, үндемедім. Білмеймін, білгенінде білмегенін. Мен деген саудан біткен саудагермін, керегім бола қойсын, кімге менің? Баш іркін, қайран күндер, сайран күндер, қанатын бақыт құсы жайған күндер. Жалт бұрылып оқыс бір қарағанда жүзінен жүрек сынып тайған кімдер? Сол күндер ғой көңілдің аңсағаны, соған шөлдеп айызым тамсанады. Қуанышта, білмеймін, өкінішті өз өзінен жүрегім ән салады. Әлсіз өмір ме, қансымай ма? Өзіңді жаншық дер, жаншымай ма? Махаббатқа арнап бір ән шығарсын, Шәмілау, Шәмшіғайда. Шәмшігайт, тағы да бір таңдандырсын. Жандандырсын жүректі, жандандырсын. Мәңгі өлмес махаббатым айта жүрер, мәңгілік өлмейтұғын ән қалдырсын. Жаса махаббат! Давай.
Махабат. Махабат бүгін тағы қарамады. Қарамады, жанымды жаралады. Шәмілеу, білесің бе, шын махабат осылай. Қарамаудан жаралады. Мейлі ол қарамасын. Кете берсін. Осылай, асқақ болсын, кішірмесін. Бастан ауып баратқан тал түсіме тағдырым көлеңкесін түсірмесін. Мейлі ол, мейлі ол, білмесін де, кете берсін армансыз ақ өмірден өте көрсін. Жауапсыз менің мылқау махаббатым сірәді, өмірімен өтелерсін. Шіркін ай. Шәмілау, күндер өтті, айлар өтті. Армансыз, қайран күндер қайда кетті. Махаббат сәулесіне ұрындым мен, махаббат өмірімді ойран етті. Қазір түн, көктен түнім аужырап тұр. Отырмын жазбай, сызбай, қалжырап, құр. Алдында тереземнің кәрі қайын көптей алмай, бұтағы салдырап. Көшелердің көзінен қанатылып, қала жатыр қазір түн, дала тұнып. Махаббатты күзетіп кірпігілмей, бүгін және отырмын таң атырып. Махаббат, менің кеткен бөлікті жүр. Мен де бір жасын түскен теректе бір. Тіршілік махаббаттан тараған ғой, Шәмілау. Енді маған керек көмір. Қайран күндерім асықпай қамсыз өткердім, ақымақтығымды апырау немен шектермін. Қолымнан келсе қыста егін салуға әзірмін, келуін күтпей көктемнің. Асығу керек, қолымнан келсе уақыт деген өлшемді жоқ қылып мүлдем көрсем бір. Қолымнан келсе ойымның жылдамдығындай жарықтыңдағы тездігін тежеп шеңсем бір. Асығу керек, асығу керек қалайда. Уақыт саған қарай ма? Асығу керек, асығу керек. Асығып жеткен арманның әппақ сәулесі түсінде тұрсын самайға. Асығу керек, асығу керек. Енді бір өмір сүрсем 20 жыл. А? А?
20 жыл шынымен қиын ба бұл? Қиын болса 10 жылда жетіп жатыр, тек жүректен атылсын құйын дауыл. Онда жетер қимаса 20-сын. Асықтырсын, асықтырсын, өмірім қиындасын. 80 жасап 80 жас, 80 сөз қалдырмаған әлдегімнің тағдырын бұйырмасын. Асықтырсын. Хабар жоқ саған кеткен елшілерден. Ей, тағдыр, сөйлесейік, келші бірден. Қаншама соқпақтарға бастасаң да сенімен сөйлесуді ерсі көрмен. Білесің бе, мен саған бағынбаймын. Барма тағы көрсетер зарын қайғың. Күлділіңдеп алдыңда тау боп тұрсың. Ал мұнартқан мен үстіңде сағымдаймын. Сондықтан да жібер де жалынбаймын. Неге жаның ашмай тұр адамға? Неге сала бересің бұраланға? Өз тағдырым өзіме ан емес пе? Жұбатпайсың, неге сен жылағанда? Жақсылықтың қимайсың қалдығында. Қарғысың ба? Қарғысың ба қалдырған жарлығың ба? Мен дегенде жыландай жиырылып керісінше істейсің барлығында, барлығында керісінше. Өкінішті. Ой, өкінішті. Мынау құрғыр сырқаттың беті күшті. Жүрегім көтеріліс жасап жатыр. Бұзбақ болып кеудемде бекіністі. О, жүрек. О, жүрек, менің алтын қазығым ай, қайтейін. Қажының ай. Таған бауырдың назымынау, қайтейін, қажыдың-ау, қажыдың-ау. Не істемекпін, жаным-ай, жаным-ай, саған шипа істемеккім. Жаралғанда бүтінем үш бөлекпін. Жүрегім Африка, бауырым Кипр, мұйым мұзды мұхиттай. Не істемекпін, не істемекпін. Мұқағали Мақатаевтың өлеңдері. Советтік социалистік идеологияға Дәріғай, жұртым маған бір ат берсе, содан кейін бастарын құрап келсе, бәсекелі шығытты қарсы қойып сайыстырып, шіркін ай сынап көрсе, дәріғай, жұртым маған бір ат берсе, тақымында туласа тарланатын, таңдай қағып кәрі жас, таңданатын, жағаласар жауымда мендей болса намысынан тұтанып, арланатын. Ай, шіркін ай, Екеумізде кеудені жалаңаштап, найза қалып, қолменен жағалассақ, аттар самға ап,
Колумуз айкаспка биел назарын Аллахка алашта. Аллахка. Аллахка. Бир төбөдө. Бир төбөдө. Дүрлүгүп халк калып, биздер кейин бурулсак барып-барып, жаурын ба сөбөмө моюн белде он найзадан жиберсек, малып, малып. Урандаган дүбүргө таянганда, үрүгүшүм боюмдан оянганда, ийип акеп жаумду өңгөрсөм бир, дуулдаган думанга соёр малдай, сонодайда баратса аты кашып, аркасына алтын эр касып атып, тыпырлаган байкусту сака жасап, шыйрык кеп жиберсем асык атып. Дарыгай, дарыгай жыртым маган бир ат берсе, а? Содан кейин салыстырып жаум мен сынак көрсө. Биреу эмес, касымдын бир нешеуи такымында. Такымында. Ширкин ай жылап келсе. Сөйтөр эдим ширкин ай бир ат берсе. Ширкин ай Мухаммедгали Сүлейменов, жүрөгүңүздү эмдетүү керек. Медициналык текшерүүнүн натыйжасы боюнча жүрөгүңүздө аздаган өзгөрүштөр бар. Сага сайкес жүрөгүңүздү эмдетүү керек. Я. Я. Энди Энди бары акыйкат бир дерттин жүрөгүндө. Дарыгерав. Дарыгерав аркалап жүрөмүн бе? А. Сорлайтындай сөйлөшөмө ким эдим мен? Неге? Неге аяныш атасың реңинен? А. Айтып өлтүр. Айтып өлтүр турганча бос койланып. Жүрөктөрдү өлүмгө бастайм анык. Адасам ба өмүрдөн жастай калып, эт жүрөгүм кетеме тас кайналып, неге айтпайсың? Неге айтпайсың турганча? Бос койланып. Пенде соккан. Пенде соккан. Пери соккан пендедей эси жарым. Тамырымда туулайды эсил агын. Билмеймин бул жүрөктүн несин алдым, неси жогун билмеймин, неси барын. Ой, ханым кайнап барады, ханым кайнап. Бир амал тап, дарыгер, халимди ойлоп. Ал ауырткан акындын колун байлап, акетпесин ажал кеп өлүм кайдап. Өлүм кайдап. Лепил жасама, баска леп. Калай айтам? Калай айтам бүлүнгөн жүрөгүмдү билдирмей доктор алып тастады деп. Өңгөрүп көгө жүрөк кайда барам? Өзгөнүн гомурун калай пайдаланам? Сыйыңа көп рахмет кайран адам. Өзүмдүн жүрөгүмдү кайда маган? Алмастырам дедің бе? Алмастырам. Сыра менің жұлдызым. Жан бас бұдан. Өзімнің жүрегімді шерлеп келіп, өз өмірді қалайша жалғастырам.
жүрек несіне, өкіне мен несіне. Туған жүрек әрине өлмесін бе? Жоқ, дәрігер қозғама, дамылдасын әрбір жүрек өзінің кеудесінде, өзінің кеудесінде. Домбырам, домбырам, жүрегіммен үндеседің, сенімен сырласындай тілдесемін. Бабамдан қалған мұра сен болмасаң, өлірдің не екенін білмеседім, өмірдің не екенін білмеседім. Домбырам, домбырам, домбырам. Туған жер, туған жер сағындырды келдесіме, өзімге білен дону ау көрмесіме. Қапыда қалтылдаған жанымын ау, таңылдым емхананың бөлмесіне. Ау, кімге білдік береді ай өлмесіме. Қасқа бұлақ қасынан неге кеттім, не деген жел айдаған ай көп өлеппін. Еркіндік еркеліктім мүсе тұтпай, тасқа кеп өзімді өзім шегелеппін. Ау, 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 ау. Жоқ, айығып келем. Айығып келем бәрінен. Емделіп жүрмін жақсылар берген дәрімен. Мен үшін өмір тарылған емес, әлі кең. Кеңістіктерге сапарға шығам әлі мен. Сауығып келем. Жинап та келем өсі. Өйесінде. Ай, сағынып қалдым. Салават өмір кешуді, үй, шу, шу, тағат таппастан тартамын алтқа көш, алға көшімді, жанып бітпестен жазбаған маған өшуді, жанып бітпестен жазбаған маған өшуді, мен тартамын алға көшімді. Мұхаммед Қали Сүлейменұлы, сізге көбірек тынығу керек. Не айтқанды орындамайсыз, не режимді сақтамайсыз. Дәрігердің айтқан ұсыныстарын мұқият орындау керек. Жүрегіңіздің жұмысы осыған байланысты. Егер осы жағдайларды ұстанатын болсаңыз ғана жазыласыз. Жоқ. Жоқ, дәрігер. Керек жоқ бәрінің. Керек жоқ иненің де, керек жоқ дәрінің. Өлсем егер пленканың бір үзілген әнімін, қалсам егер қара жердің жалғыз түйір дәнімін. Дәрігерім, рахмет саған. Рахмет саған, мен әзірге өлмеймін. Кешіре көр. Кешіре көр, жүрегімді пышағыңа бермеймін. Әуре болмай босат мені, енді алдыңа келмеймін. Жоқ, айналайын, кешіре көр, кешіре көр. Пышағыңа көнбеймін, көнбеймін. Көнбеймін. А, өзгеден емес. Өзімнен қорқам. Сезем мен. Көзімнен қорқам. Көзімнен қорқам, ерімнен қорқам. Кезерген. Ұшарға қанат. Мінерге көлік жоқ менде. Дәріға шырқын қалдырып бәрін. Безермем. Аяғым, басым, басым бір шойын, аяғым менің қорғасын. Мерзімі жетпей, ілгері кетті он жасым. Неге сезбесін? Сезеді, жаным, сезеді. Баяғы жылдар қайтадан енді болмасын. Ah.
қалай қалай тулайсың? Қан жүрегім. Білмеймін. Қанша өмірім қалды менің. Торға түскен торғайдай боп барасың, қаршығадай самғаған алғыр едің. Мазалама кеудемді ойнақ салып. Менде хәл жоқ көнетін қайраттанып. Қаншама рет. Қаншама рет суындың қайнап барып. Қаншама рет тірілдің жайрап барып. Мен сені әлсіретіп алдым білем. Болмашы нәрселерге айда салып. Қалай қалай тулайсың қан жүрегім. Білмеймін қанша өмірім қалды менің. Демала ғой байқысым, демала ғой. Бұл тірлікке құмарым қанды менің. Айтатын, саған сырым бұл. Әлсіреп дымын құрып жүр. Адасып менен кеткенде айналайын құлын жар. Айтатын саған сырым бол. Бастаудың мұздай суымен мерт бола кетсем жолындар. Өртенген жанды суындар. Бұлақтың мұздай суымен жолындар. Мені жолындар. Қауышып жаным, жырым мен, алайын сосын тыным бер. Саламатсыз ба? Ой, кешіріңіз. Ау! Тоқта. Тоқта, тоқта. Тоқта, тоқта, ау жігіт. Ау жігіт, тоқта, тоқта. А, аялдағын. Аялдағын. Иә. Қане, қалай жағдайың? Баяндағын. Тәжірибе мектебінен өтіп жүрсең, дәрігерлік кәсіпке таянғаның. Таянғаның, қарағым, таянғаның. Адам үшін барыңды аянбағын. Адам тұрар алдыңда үміт болар. Сойылған өліктермен қояндарың. Енді алдыңда тұрады тірі жандар. Бірі сүйіп кім білсін, бірі қарғар. Қимылдамай кірпігі жатсыдағы байқағайсың. Байқағайсың, шықпаған тірі жан бар. Ақыл айтып кеттім бе, желіктім бе? А, кәсібіңнен кетпегін жеріп мүлде. Өлгендерді тірілтем деп ойлағын. Денесінен жан ізде. Денесінен жан ізде өліптің де. Жолың болсын. Жолың болсын, бара ғой айналайын. Айналайын. Қорғаушым. Қарғадайым. А, кәсібіңе мен сенің басыңды ем. Басыңды ем, несіне арланайын. Басыңды ем. Басыңды ем. Ай. Ендім десем туған жердің. Туған жердің топырағынан емделем. Иә. Ендемдірсем туған жердің топырағынан емделем. Ескек желмен ентігімді басқанымды жөн көрем. Неге керек? Неге керек ұйу-ұйу, сән салтанат тойдыман, таудың еркес тағысымын? Тағысымын мен деген.
Іздесең мені кімдегім, қаладан іздеп жүрмегін. Үйіме де іздеп кірмегін. Аязда, аққар, ақтаудың арасында өмір сүргемін, солармен мәңгі біргемін. Ілгері мені жетелеп, күндерім менен түндерім, төсік сап қардан бір керім, қарыма құрық ілгемін. Іздесең мені кімдегім сол жерден келіп бір көрін. Ақ түтек, ақ түтек ашық ақпанда, ақсайда жылқы баққанда, құрықты шаншып ақ қарға, аспанға қарап тұрам мен құс жолы болашақтарға. Іздесең мені кімдегім сол жерден келіп бір көрін. Керек жоқ, керек жоқ, іштеңенің шаршадым. Басыма, басыма ұйып тұрды әлемдегі бар сағым. Туып өскен, өніп өскен топырағыма апарыңдар, тастаңдар. Тауларымда, қарасуда, қарасазды аңсадым. Қарасазды. Тамаш едеу жазғырман, тамашалап мәз болған. Өсіндер мен көлдерде күйрек ұшы қаз қонған. Тамаш еде жаз қорман, тамашалап мәз болған. Әнелім қатемді кешір менің. Сенің арқаң еркелеп есіргенім. Егерде жырың болмай ұрың болсам, алақанға саласың десін мені. Туған халқым, қатемді кешір менің. Жоқ. Менің жүрегім емес төсімдегі. Ол бір от сенің ұлы көшіңдегі. Өзіңнің жандырғаның, өсіргенің әзірге тастаған жоқ есім мені. Уа халқым, кешір мені, кешір мені. Зәредей қылығың жоқ мен сенбеген. Жасымнан жамандықты жеңсем деп ем. Жасырмай бәрін айтып берсем деп ем. Жамандық көре алмайсың сенсең менен. Өзіңнің қалыбыңмен өлшенгенем, аманат бір өзіңе өлсем денем. Аманат бір өзіңе жырым, сырым, аманат асан жүрек жырым, жырым. Жолсыздармен жортам деп орта жолда, жет алмай жетеріне жығылдылың. Уа менің желпілдеген туырлығым, желбіреп, жетіле бер туың бүгін. Бабаларым, рахмет сендерге. Қобызыңмен қосылмаған тіл бердің мен өмірге мылқау болып келгенде. Бабаларым, рахмет сендерге. Жыраулардың жазбай кеткен жырларын, арулардың ашпай кеткен сырларын, қорқынышты қорқытыңның мұңыздарын қобызыңның шанағынан тыңдадым. Құлазыған сенің құла түздерің. Не білмеген, не көрмеген ізгелем. Жазылмаған сенің тарих жолында ауызекі аңызыңнан іздедім. Сыр ашпайды сенің
құлақ түздерің. Сырашпайды тау тастағы іздерің, сенің бүкіл болмысыңның тарихын. Домбыраның шанағынан іздедім. Іздерімде сәттерімде түңілген, тастап кеткен аңызыңа жүгінген. Жүгінгенде қайта туған, тірілген тарихымды жазудамын бүгін мен бабаларым, сенің ғана тіліңмен. Бүгін менің қайта туған күнімде сөйле оркестр дүрілде, бір дүрілде. Сөйле Моцарт менің ғана тілімде, сөйле Данте менің ғана тілімде. Сөйле, сөйле, сөйле. Қасиеттім ордам менің. Отаным, арқа сүйер қорған белім. Заңғар көгім саябақ, орман көлім. Рухым бар, бәледен қорғар мені. Кешір шеше, мәңгілік майдандамын. Жау қолжа болмасын деп жайған малым, отан деп аталатын сайран бағым, қаламаймын біреуге ойрандауын. Сол үшін күзеттемін майдандамын, маң әсе намысымды қайраудамын. Кешір шеше, мен емес жаман бала, ренжіме маған да, заманға да, қарзынан отанның құтылайын отан деген маған да, саған дана, қый мен о отаныма алаңдама. Сен менің жаратушым құндақтыған, мен сенің ұлыңмын деп кіл мақтанам. Түсін ана, бір сенің еркең болмай отаныма ұл болу қымбат маған. Сені мен отанымды егіздеймін, сенен отан, отаннан сен іздеймін. Бер мені отаныма басы бүтін жаман әйел тапқан ұл дегіздеймін. Самалы бол отанның салқындаған, сандуғаш бол, сайратсын алтын далаң. Семсері бол отанның қынабында, серп күстаса селт етпей жарқылдаған. Шетсіз, шексіз, қиырсыз ұлы дала, шуақ болып төгілмей жылынама. Сүй отанды, мәңгілік сүйіп өтте гүл боп қадал, ойына, қырына да, сүй отанды. Жоғары деңгейдегі шеберлігіңізге тәнті болып отырмыз.
өлді деуге сияма, айтыңдаршы, өлмей тұғын артына сөз қалдырған деп, Абай атамыз айтқандай, бүгін міне, бүгін менің туған күнім ой бәлей, мынау халық неге жатыр тойламай деп, Мұқағалидың өзі жырлап айтып кеткендей, міне бүгінгі туған күнін сіз басқа соны үлгіде, өзгеше бағытта тойлатуға, яғни рухымен сырласуға бізді куәгер етіп отырсыз. Жастарға соңында, жаңағы шығарманың туындының соңында жастар сіздерге Мұқағали ақынның өзі өкініші толмай, яғни соңында өзінің күші келмейтін қажыры, қажыр қайраты жетпесе де болашақ ұрпақтан сіздерден үміт күтіп отыр. Ендеше сіздер де осы ақынның, яғни ата бабаларымыздың үмітін ақтайтындай сенімді жастар жолдарыңызға бізде кәміл сенеміз, тілектеспіз. Сафуан Харысбайұлы, міне біздің педагогикалық ұжымның студенттердің, шәкірттердің атынан сізге үлкен ілтипат ықыласымызды білдіреміз. Ықылас тілін тарту етпекшіміз қабыл алыңыз. Драматургия танушы ретінде бірекалы сөз айтып жіберейін. Бүгінгі монодрама дейді. Жақсы ашылды болсын. Сіз енді өте ғажап ойнап шықтыңыз. Жаңа ортасында қарасаз концепциясымен аяқтай ма деп шамалы қарсы пікір айтамыз ба деп отырғанбыз. Бірақ бүкіл алаштың сөзін айтып аяқтағанымыз сол концепциясы бізге өте қатты ұнады. Себебі Мұқағали тек қана бұл идеяның авторы болды ма? Ол Мұқағали енді үлкен алталаштың ақыны ғой. Бізге осы уақытқа дейін Мұқағалидің шығармашылығын осындай деңгейде таныту, осындай рухани дүниеде таныту бізде әлі бола қойған жоқ. Себебі біздің мынау телевидениеде бір екі жыл бұрын Мұқағалидің су сұрасаң сүт берген, айран берген, қартайып қалыпсың ау қайран жеңгем деген өлеңін бір жастар квенде қалжыңдаған. Кенен Әзірбаевтың да көгешке деген бір әні бар тұғын, лағынан айырып қалатын деуші, оны да қалжыңдаған. Ол дегеніміз бүгінгі буынның кененді болсын, Мұқағали басқа да болсын, сол деңгейдегі ақындарды әлі түсінбеуінде. Енді мынау сіздің шығармашылығыңыз бүгінгі дайындаған ол ақынды іштей тануға, ақынның мұң зарын түсінуге, ақынның болмысын түсінуге үлкен септігін тигізеді. Біздің өзіміз қанша оқысақ та міне сіздің шығармашылығыңыз арқылы толқып отырмыз. Жалпы монодрамаңыз өте өзінің бөлімдерімен сәтті шықты. Жалпы монодрама деген ол бір актердің сегіз қырын таныта отырып бір сырласатын дүниесі ғой. Сондықтан сіз бізбен бүгін өте ғажап сырластыңыз. Сондықтан мынандай монодрама үшін жалпы қойылатын автордың және оны қоятын актердің өресі биік болу керек деп ойлаймын. Сол өрені сіз биік деңгейде көрсетіп бердіңіз. Мынау кеше ғана Қалибек Қуанышбаев театрында Нұркен Өтетілеуовтың Абайжан деген бір сахналарын айтып, сосын мынау Қарағандыда жігіттер айтып жүрген Кемал деген танисыз ғой, Төлеген Айбергеновтың Сағыныш атты өлеңдерді жинақтап бір моноспектакль туындаған. Сондықтан біздің мынау Мұқағали сынды, Төлеген сынды, Мағжан сынды ақындарымыздың шығармашылығы өздеріңіздей мықты актерлермен сахна, театр сахнасына қалқып, қаймақ болып шығып келе жатқаны бүкіл бізді ғана емес, қазақ елін қуантады деп ойлаймын. Рахмет. Көкше жұртшылығы менің өзі тұсауымды кесіп, өнердегі қанатымды қатайтып, топшамды бекіткен жер, мен бұны ешқашан да ұмытпаймын және барлық жерде айтып жүремін. Және бой түзеген, ой түзеген жеріміз болғаннан кейін осы жаққа бетімізді бұрып тұрамыз, бір кішкене бүйіріміз тартып тұрады, сырттан болса да қадағалап тұрамыз, тілеулес болып жүреміз. Өнер сүйетін қауым осында, талғампаз халық осында, оның ішінде өздеріңіз оқып жатқан Нұртас Ахатұлы ағамыздың өзі бастаған, оның қасындағы білікті де білімді ұстаздар бастаған, осы ұжым көптеген түлектерді түлетіп ұшырды. Бәрі жан жақта сан салада үлкен беделді және өте керемет
Билікті мамандарға айналып өсіп жатқан үлкен шаңырақ. Сондықтан да сіздердің талғамдарыңыздан шығып жатса, бұл талғампаз көрермен, бұл ең талғампаз көрермен мен ризамын. Шүкір Аллаға. Рахмет. Құнып жатыр келмейдай құрғыр шамасы, бұл құнып жатыр таусыл дауайда шарасы. Сәулемнің менің аяқтың қолын атамай, бостандық берші, бостандық берші намасы. Құмсанат қойдың есіне... Бүгін біз Сафуан Арыспайұлы Шаймерденовтің Мұқағалимен сырласу атты монопоэтикалық қойылымын қарап отырмыз. Негізі жалпы театр өнер ордасы ретінде, соның ішінде саф синтезделген өнер ордасы ретінде қашында болсын басқа өнер түрлеріне қарағанда өте деңгейі жоғары, эстетикалық талғамы жоғары дүние. Сондықтан осы біз 4-5 жыл бұрын Мұқағалидің елінде болдық, сол Сафуанның елінде. Сонда Мұқағалидің туған жерін көріп мен таң қалғам. Сонда дүниеге келген ой еді. Бірақ енді ол кезде әлі Экзюперида қойылған жоқ болатын, кішкентай принц. Бірақ артынан осы бір жылдан асты уақыт Сафуан осы Мұқағалиді қойсам, сахнаға шығарсам деген. Мен өзім мысалы әдебиетші болсам да осы поэтикалық дүниені таза поэзия тілімен қалай шығарады деп осы уақытқа дейін мен кішкене күмәнім болды. Өткен жолы 4, одан кейін 5 тараудан 5 тактырын тұратын дүниелерін көрсеткенім айттым, арасында сөз жоқ қой қалай деп. Мысалы дәстүрлі театрдың бір несі, ол міндетті түрде 4-ші қабырғада бір сөз болу керек деген сияқты көзқарас болатын. Жоқ, керісінше мамандармен ақылдаса келіп Сафуан оған тоқтамадық деді. Бірақ енді Мұқағалидің тағдыры, Мұқағалидің өнердегі алатын орны, Мұқағалидің жалпы әдебиеттегі немесе жалпы поэзиядағы үлкен жаңа хан таңғы сияқты тұлғасын Сафуан өте жақсы алып шықты. Және өзінің актерлық шеберлігі бар. Сафуанның өзі мықты актерлық шеберлігі бар. Қашанда болсын мен білемін. Ол адамды күлдіре де білет, жылата да білет. Бірақ осы жерде Мұқағалидің толық поэзиясын жаттап алып, оны сахнаға алып шығып, екінші актерлік шеберлікпен соны жеткізе білуі, бұл жаңағы біз айтатын синкретизмнің бір өте тамаша тәсілі деп ойлаймын. Сондықтан бүгін бірінші премьерасы болып отыр, біз колледж болып келіп қарап отырмыз. Мен ойлаймын, қазіргі жастар қойылым соңындағы Сафуанның аяқтаған пафоспен аяқтаған дүниесін бұл жастар жақсы түсінді ғой деп ойлаймын. Бұл жастарға қажет, тек өнер саласының жастары емес, жалпы бүгінгі қоғамның, мынау бүгінгі тылсым дүниенің жастар тақырыбының бізде әлі де болса да дұрыс жолға қойылмай жатқанына байланысты жақсы әсер алды ғой деп ойлаймын. Яғни әрбір жас, әрбір студент бүгінгі осы қойылымнан жақсы бір сабақ болатындай бір үлгі алды деп есептеймін.